üstün şanına avla bir kine. Rüyadan uçtum kanadım kattı yerlere. Kalaba geldin. Туған жердің топырағы ыстық. Қазақтың кең даласы ғажайып табиғатымен көздің жауын алады. Кісінеген жылқылар, жусанның иісі, тылсым тіршілік. Асқар шыңның биігінде мұрныңызға самал желмен үйлесіп, таза ауа сезілсе, сізден асқан бақытты адам жоқ сірә. Түсірілім тобымен мына бір ғажайып өңірге келгенде қатты таң қалдық. Тіпті шығармашылық топтың осындай көріністен кейін шабыты ашыла берді. Қараңыздаршы, үнсіз қарап тұра бергім келеді. Мына бір көріністі үйінде аспиратор ұстаған жандар ғана түсінетін шығар. Бала кезде анамыз сүт тартқанда таңмен қырылдаған дауыстан ерте оянушы едік қой. Әлгі аспиратордан шығатын сүт пен кілегейді асыға күтетінбіз. Ал сүт тартып болған соң нағыз қызық сол кезде басталады. Әжеміз аспиратормен сүт тартқан кезде оны екіге бөледі. Жаңағы сұйытылған сүт, кілегей бар. Ал біз бала кезде соны айналшықтап күтіп жүретінбіз. Не үшін? Біз мынау үшін күтетінбіз. Аспиратордың осы аппаратын екіге бөліп, оны жумас бұрын біз жалайтынбыз. Тәтті дәм сол бір тәтті балалшақтың кезегін еске түсіреді. Сүтті тартып болғанша біз күтеміз. Сосын тілмен жалағандай барлығын тап таза қылатынбыз. Қайта келмес уақыт деген осы шығар. Ғажайып табиғат, әсем көрініс, таза ауада табиғи сүт пен табиғи наннан ауыз тию бізге бұйырды. Жайлау деген осы ғой шіркін. Ғажайып табиғаттың аясында ақ дастарханнан дәм тату біз үшін қайталанбас бақыт.